Сәлем, достар! Сендермен КСБ және бүгін біздің каналымызда сіздермен конкурс туралы айтатын боламыз. Және де кеттік. Иә, достар, бүгін біз, егер де осы менің каналымда 150 подписчик болатын кезде, мен ең керемет конкурсты ұйымдастыратын боламын. Және де бұл конкурста өте қызықты посылка, иә, және де мен осы Қытайдан посылкалар заказ берген болатынмын. Солардың ішінен осы бір затты осы конкурсқа ұйымдастыратын боламын. Оның ішінде бірінші орын, екінші орын, үшінші орын болады. Оған әртүрлі сыйлықтар болады. Мен қандай сыйлық екенін қазір айтпаймын. Сол кезде, осы 150 подписчик болған кезде, видео шығатын болады. Иә, достар, мен алдыңғы видеода айтқан болатынмын. Осы алдыңғы видеода осы 20 лайк болатын болса, мен келесі видео шығарамын деген. Сіздерге көптеген рахмет. Менде қазір 22 лайк болды. Иә, осы видеоны қазір саламын монтаждап. Күтіңіздер, 150 подписчикті тез тез толтырайық. Достарыңызға айтыңыздар, шақырыңыздар. Егер де 150 подписчик болатын кезде, мен сол конкурсты осы видеоға салатын боламын. Және де сау болыңыздар!